Асқақтай бер айбынды атырауым. Осындай атаумен Махамбет ауданының өнерпаздары қаламыздың 382 жылдығына орай концерттік бағдарламасында. Құрманғазы мәдениет сарайында өткен кеште мың бұрала би де билент, күміс көмей әншілерде ән шырғады. Одан бөлек аудан қол өнершілері мен жергілікті тауар өндірушілері дайындаған көрмеге шеберлер қолынан шыққан бұйымдар қойылды. Толығырақ бейнематериалда. Иә, әні қалқыған күйі шалқыған киелі Махамбет талай жырақ таңдақтарын тудырған құтты мекен. Ұлы Жібек жолының бір торабы болған сарайшықтай тарихи құндылығы бар. Талай жырмай талмандар өткен өңірде дәстүрлі өнерді жалғастырып келе жатқан өнерпаздар да аз емес. Бүгінгі күні Атырау қаласының 382 жылдығына орай мынау аудандардың өнер фестивалі жалғасуда. Бүгінгі күні біздің Махамбет ауданының өнерпаздары Атырау қаласына келіп осы Құрманғазы мәдениет сарайында өз өнерлерін халыққа ұсынып отыр. Бұл жерде тек қана концерт бағдарламасы, сонымен қатар қолөнер шеберлерінің көрмесі, ауыл шаруашылық өнімдерінің көрмесі, кәсіпкерлердің көрмесіне, өнімдеріне көрме жасақталып отыр. Мерекелік күнімен тағы да құттықтаймыз тұрғындарды. Біздің мұнайлы астанамыз асқақтай берсін. Атыраудың 382 жылдығына орай мына Махамбет ауданы бойынша жаңа концертіне келіп жатырық. Өте тамаша өтіп жатыр. Енді осы біздің Махамбет ауданымыздың осылай өркендеуіне өркендей берсін. Тек алға, тек көз алғы шектен еліміз тыныш болып, тек аманшықта тек жүресуге ала бәрімізге нәсіп етсін дейміз енді. Ұйымдастырушыларға көп-көп рахмет. Жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Әрдайым да осылай тек биіктерден көрінуге алады сіздерге. Денсаулық берсін дейміз, ғұмыр берсін дейміз. Концертте 200-ге жуық өнерпаз өз өнерлерін көрсетті. Аталмыш шара қала әкімінің қала 2022 жобасы аясында өткізілді. Бұған дейін 6 аудан қала тұрғындарына сазды сәлемдерін жеткізген болатын. Айта кетейік, ауданаралық мұндай бағдарламалардың соңғы көшін Махамбет ауданы қорытындылап отыр. Нұржол Жақсылғайбек Ғалымов, жаңалық қызметі.